Салем, Дустар! Сегодняшний урок посвящен исследованию звуков, которые могут вызвать трудности при произношении. Мы разберемся с теми звуками, которые часто встречаются в казахском языке, но и могут вызывать недоразумения из-за своей специфичности. Погружаясь в эту тему, мы освоим техники и упражнения, которые помогут вам совершенствовать произношение и сделают вашу речь более выразительной и правильной, но и помогает вас лучше понимать и быть понятыми. Готовы начать это интересное и познавательное занятие? Тогда давайте приступим. Гласный звук «э». Произношение гласного звука «э» в казахском языке отличается от произношения аналогичного звука в русском языке. При произношении его нижняя челюсть приподнимается вверх, а язык отодвигается назад. В русском языке «ы» среднего ряда, а в казахском – заднего. Он встречается во всех позициях слова – в начальной, в середине и в конце. Если звук «э» находится между согласными, то он произносится так кратко, что как бы не произносится. Давайте прослушаем и поупражняемся в произношении звука «э» в конце и в середине слога. Ударение падает на последний слог. Дын. Не дын, а дын. Не мын, а мын. Сын. Уже неправильно. Сын. Сыл. Неправильно. Сыл. Дыл. Шын. Шыт. Дальше. Шырын. Мында. Сындыр. Сыпыр. Тырыс. Шыны. Шырша. Мысалы. Шынылы. Сындырды. Сыпырды. Тырысты. Жыртылды. Жылытты. Если «э» находится в конце слова, то он почти не произносится. Достаточно произнести последний согласный звук. Давайте еще раз потренируемся. Мысалы. Шынылы. Сындырды. Сыпырды. Тырысты. Жыртылды. Жылытты. Следующее упражнение прослушаем, прочитаем, обращая внимание на разницу произношения русского «ы» и казахского «а». Жир. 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 Сыр. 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 Сын. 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 Жил. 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 Дым. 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 Мы. Мыс. Мыс. Рысь. Орыс. Орыс. Быт. Шабыт. Шабыт. Шины. Шыны. Шыны. Жила. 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 Была. Былай. Былай. Алтын. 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 Гласный звук «э». «Э». Звук «э» является мягкой разновидностью звука «э». Он так же, как и звук «э», произносится сверхкратко и нечетко, но в отличие от него при артикуляции звука «э» язык продвинут вперед. Так же, как и «э», он встречается во всех позициях слова – в начале, в середине и в конце. Давайте выполним упражнение, прослушаем, поупражняемся в произношении звука «э» в начале, в середине и в конце. Помним о произношении согласных в начале, в конце и в середине.
Между согласными произносится так кратко, что как бы не произносится. В конце слова почти не произносится. Достаточно произнести последний согласный звук. Сте, сте, скер, скер, стесь, стесь, штык, штык, ірге, ірге, ізде, ізде, ізім, ізім, ішек, ішек, інім, інім, пішін, пішін, тірлік, тірлік, жігіт, жігіт, тісін, тісін, бірін, бірін, бітір, бітір, білім, білім, кілем, кілем, тіс, тіс, ірімшікті, ірімшікті, іліктірді, іліктірді, ірі, ірі, іріктелді, іріктелді, істеді, істеді, пілді, пілді, білімді, білімді, білекті, білекті, тірі, тірі. Следующее упражнение. Давайте прочитаем, обращая внимание на разницу в артикуляции «а» и Ос, ис, ар, ир, ал, ил, аз, из, тыс, тис, жыр, жир, жыл, жил, сыз, сіз, ыста, істе, сыра, сіре, азыл, ізіл. Гласный звук О. При произнесении звука О губы сильно вытягиваются вперед, а язык отодвигается назад. Звук произносится твердо и сверхкратко. В русском языке аналогов не имеет, однако напоминает звук средний между русским О и У. Например, в слове туман, но в казахском языке он более закрытый. Томан, томан. Давайте произнесем следующие слова. Оя, оя, оял, оял, оят, оят, оста, оста, озак, озак, осак, осак, ошак, ошак, құр, құр, құл, құл, бұл, бұл, құн, құн, бұқ, бұқ, сұқ, сұқ, жұқ, жұқ, құла, құла, құда, құда, құра, құра, құймақ, құймақ, құрғақ, құрғақ, құшақ, құшақ, құлақ, құлақ, ұл, бұл, бұлақ, ұл, құл, құлақ,
ұй, құй, құймақ. Жұм, жұмбақ. Жұм, жұмсақ. Сұр, сұрақ. Құр, құрақ. Тұр, тұрақ. Бұр, бұршақ. Бұр, бұрқақ. Звук является мягкой разновидностью О. Произносится мягко и кратко. Оба звука, употребляясь в начальном слоге, ассимилируют звуки и в последующих за ними слогах, и они произносятся как О и что, однако, не находит своего отражения на письме. Например, слово «үшін» произносится как в скобке «үшін», но пишется как в первом варианте «үшін». Следующее «үшінші» произносится как в скобке «үшінші», пишется как в первом варианте. Дальше «жүзік», «жүзік», «күйші», «күйші», «түрік», «түрік», «күлші», «күлші», «күшік», «күшік», «жүрші», «жүрші», «жұлдыз», «жұлдыз», «құрылыс», «құрылыс». Следующее упражнение. Давайте прочитаем, обращая внимание на произношение звуков О и Он, ін, оқ, үк, от, үт, ұр, үр, ош, үш, ой, үй, құн, күн, жоқ, жүк, құт, күт, құр, күр, қош, күш, құй, күй, тұн, түн, құл, күл, сұр, сүр, тұр, түр, тұс, түс, бұр, бүр. Гласный звук «ө». Звук «ө» представляет собой мягкую разновидность звука «о». При произнесении этого звука органы речи располагаются примерно так, как при произнесении «о», но кончик языка продвигается вперед, упирается в нижние зубы, а губы сильно выпячиваются. Этот звук произносится приблизительно как русское «ё» в словах «летчик», «тетя». Как «о», так и «ө» в исконно-казахских словах встречаются только в начале слова, в первом слоге. Давайте потренируемся. Өр, өр, өт, өт, өз, өз, өн, өн, өс, өс, шө, шө, кө, кө, сө, сө, жө, жө, бө, бө, көл, көл, сөн, сөн, сөз, сөз, сөк, сөк, бөс,
бөс, бөл, бөл, төр, төр, төз, төз, көш, көш, жөн, жөн, өл, ол, өр, ор, өт, от, өз, оз, өн, он, өс, ос, бөл, бол, көл, қол, сөл, сол, сөз, соз. В отличие от русского языка, звук «о» в безударных слогах всегда произносится как «о». Давайте прочитаем слова со звуком «о» в безударной позиции. Ударение падает на последний слог. Орман, а не арман. Одак, а не адак. Оймак, а не аймак. Олар, а не алар. Ойын, орта, боран, солай, солақ, оқушы, оқытушы, орындық, оқулық, орамал, одақтас, қоғам, қонақ, қоныс, орал, а не арал, отар, омбы, орынбор, оспан, досым, болат, тоғжан, шоқан. Согласный звук «к». Произношение согласного звука «к» в казахском языке похоже на произношение звука «х» в русском языке. Но в отличие от него согласный «к» является взрывным, а «х» – щелевым. «К» образуется далеко сзади, задняя часть языка полностью смыкается с задней частью неба, после чего потоком воздуха мгновенно размыкается. «К» сочетается только с твердыми гласными и встречается во всех позициях слова. В казахском языке слова на букву «х» встречаются не очень часто. В основном это заимствование из арабского, русского и других языков. Давайте теперь произнесем слова, в которых есть звук «к». Қар, қас, қаш, қал, қара, қанат, қасқа, қор, қон, қос, қош, қол, қора, қонба, шоқ, жоқ, тоқ, соқ, шақ, дақ, шоқтық, жоқтық, тоқтық, соқтық, пышақ, ортақ, барсақ. Согласный звук «г». Артикуляция «г» аналогична «х», но в отличие от него «г» произносится с участием голоса. Так же, как и «к», он сочетается только с твердыми гласными. Звук «г» встречается только в начальной и медиальной позициях слова,
то есть он встречается в начале и в середине слова. Давайте произнесем слова, в которых есть звук «г». Агай, сага, алга, жага, бага, тага, шага, гомор. В слове гомор во втором слоге произносится как о. Мы это разбирали. Гомор. А пишется как видите, гомор. Следующее. Голама. Гарыш. Огу. Согу. Тыгу. Галым. Согласный звук ан. Звук ан сонорный образуется путем тесного соприкосновения задней части спинки языка с задним небом. Язычок опускается вниз, закрывая полость рта, а воздух проходит через нос. Встречается только в середине и в конце слова. В русском языке такого звука нет. Он встречается еще в английском и немецком языке. Давайте произнесем слова, в котором есть звук ан. Ан, тан, шан, ин, жин, он, ман, мэн, шэн, аңқау, аңқау, кеңсе, кеңсе, жаңбыр, жаңбыр, қаңтар, қаңтар, өлең, өлең, еңбек, еңбек, ертең, ертең, көңіл, көңіл, қайың, қайың, сіңілі, сіңілі, кеңес, кеңес, дөңгелек, дөңгелек, шаңғы, шаңғы, маңдай, маңдай, заң, заң, теңіз, теңіз, даңқ, даңқ, жеңілдік, жеңілдік, қоңырау, қоңырау, жеңге, жеңге, тыңдау, тыңдау, таңдау, таңдау, саңырау құлақ, саңырау құлақ, жеңіс, жеңіс. Гласный звук х. Слов со звуком х в казахском языке очень мало. В основном этот звук встречается в заимствованиях из восточных языков или в междометиях. Х – единственный в казахском языке гортанный звук. При произнесении его голосовые связки сближаются, но не вибрируют. Поток воздуха проходит стремительно, не встречая никаких преград. Давайте повторим за диктором, произнесем слова, в котором есть звук х. Ах, ух, ох, эхе, аха, гаухар, жаухар, жихан, жихаз, қаһарман. Ыдыс, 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 посуда. Ыдысты жу, ыдысты
Жу. Помой посуду. Жыл. Жыл. Год. Мен 2020 жылы тудым. Мен 2020 жылы тудым. Я родился в 2020 году. Шырын. Шырын. Сок. Шырын ішесің бе? Шырын ішесің бе? Шырын ішесің бе? Будешь пить сок? Шын. Шын. Правда. Шын айтам. Шын айтам. Шын айтам. Я говорю правду. Сырға. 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 Серьги. Ол әдемі сырға тағып жүр. Ол әдемі сырға тағып жүр. Ол әдемі сырға тағып жүр. Она носит красивые серьги. Сабын. Сабын. Мыло. Қолыңды сабынмен жу. Қолыңды сабынмен жу. Қолыңды сабынмен жу. Мой руки с мылом. Ірімшік. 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 Сыр. Бір келі ірімшік қанша тұрады? Бір келі ірімшік қанша тұрады? Бір келі ірімшік қанша тұрады? Сколько стоит 1 килограмм сыра? Іскер. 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 Деловой. Ол іскер адам. Ол іскер адам. Ол іскер адам. Он деловой человек. Білім. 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 Знание. Алтын алма. Білім ал. Алтын алма. Білім ал. Алтын алма. Білім ал. Гонись не за золотом, а за знаниями. Тілек. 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 Пожелание. Тілек айт. Тілек айт. Тілек айт. Пожелай что-нибудь. Тірек. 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 Опора. Сен оған тірек бол. Сен оған тірек бол. Сен оған тірек бол. Будь ему опорой. Тіс. Тіс. Зуб. Тісім ауырып тұр. Тісім ауырып тұр. Тісім ауырып тұр. У меня болит зуб. Іс. Іс. Дело. Бұл жақсы іс. Бұл жақсы іс. Бұл жақсы іс. Это хорошее дело. Пікір. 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 Мнение. Сіздің
пікіріңіз қандай? Сіздің пікіріңіз қандай? Сіздің пікіріңіз қандай? Какое ваше мнение? Әке, отец. Менің әкем ең жақсы адам. Менің әкем ең жақсы адам. Менің әкем ең жақсы адам. Мой отец самый хороший человек. Әже, бабушка. Менің әжем 80 жаста. Менің әжем 80 жаста. Менің әжем 80 жаста. Моей бабушке 80 лет. Әйел, женщина. 8 наурыз әйелдер мерекесі. 8 наурыз әйелдер мерекесі. 8 наурыз әйелдер мерекесі. 8 марта женский праздник. Әзіл, шутка. Әзіл сөздің атасы бар. Әзіл сөздің атасы бар. Әзіл сөздің атасы бар. В каждой шутке бывает доля правды. Әкел, принеси. Кітапты әкелші. Кітапты әкелші. Кітапты әкелші. Принеси, пожалуйста, книгу. Әлем, мир. Мен әлемді аралағым келеді. Мен әлемді аралағым келеді. Мен әлемді аралағым келеді. Я хочу объехать весь мир. Өлкө, край. Біздің өлкө тамаша. Біздің өлкө тамаша. Біздің өлкө тамаша. Наш край прекрасен. Қабырға, стена, ребро. Суретті қабырғаға іл. Суретті қабырғаға іл. Суретті қабырғаға іл. Повесь картину на стену. Қағаз, бумага. Қағазға жаз. Қағазға жаз. Қағазға жаз. Напиши на бумаге. Қала, город. Астана менің сүйікті қалам. Астана менің сүйікті қалам. Астана менің сүйікті қалам. Астана мой любимый город. Қабілетті. Способность, способный. Ол өте қабілетті оқушы. Ол өте қабілетті оқушы.
Ол өте қабілетті оқушы. Он очень способный ученик. Қызық, қызықты. Қызық, қызықты. Интересно, интересный. Мына кітап өте қызықты. Мына кітап өте қызықты. Мына кітап өте қызықты. Эта книга очень интересная. Таң, таң, рассвет. Таң атты. Таң атты. Таң атты. Наступило утро. Шаң, шаң, пыль. Шаңды сүртші. Шаңды сүртші. Шаңды сүртші. Протери, пожалуйста, пыль. Кең, кең, широкий, просторный. Менің бөлмем кең. Менің бөлмем кең. Менің бөлмем кең. Моя комната просторная. Оң, оң, правый. Оңға бұрылыңыз. Оңға бұрылыңыз. Оңға бұрылыңыз. Поверните направо. Жаңалық. Жаңалық. Новости. Жақсы жаңалық бар. Жақсы жаңалық бар. Жақсы жаңалық бар. Есть хорошая новость. Шаңғы. Шаңғы. Лыжи. Біз қыста шаңғы тебеміз. Біз қыста шаңғы тебеміз. Біз қыста шаңғы тебеміз. Мы зимой катаемся на лыжах. Кеңсе. Кеңсе. Офис. Кеңседе жұмыс көп. Кеңседе жұмыс көп. Кеңседе жұмыс көп. В офисе много работы. Сұрақ. Сұрақ. Вопрос. Сұрақ қоюға бола ма? Сұрақ қоюға бола ма? Сұрақ қоюға бола ма? Можно задать вопрос? Ұшақ. Ұшақ. Самолет. Мен ұшаққа билет алдым. Мен ұшаққа билет алдым. Мен ұшаққа билет алдым. Я купила билет на самолет. Ұзақ. Ұзақ. Долго. Жиналыс ұзақ болды. Жиналыс ұзақ болды. Жиналыс ұзақ болды. Собрание длилось долго. Күн. Күн. День. Бүгін тамаша күн. Бүгін тамаша күн. Бүгін тамаша күн. Сегодня прекрасный день. Күй. Күй. Күй шертші. Күй шертші. Күй шертші. Сыграй, пожалуйста, күй. Түн. Түн. Түн болды. Түн болды. Түн болды. Наступила ночь. Түс. Переводится сон,
цвет спустись. Мен жақсы түс көрдім. Мен жақсы түс көрдім. Мен жақсы түс көрдім. Я видела хороший сон.